Армандапсың, қалмаймын. Мамама звондаймын, түсіндің ба? Жанын шығарып, аяғыңды кесіп береді. Ұрған қолыңмен сындырып береді. Түсіндің ба? Звондаймын мамама қазір. Қазір, қазір. Жанын шығарсын. Ұялмайды, а? Алло, мам? Иә. Нормально бәрі. Өзіңіз қалайсыз? Сазарып тұрған жоқпын, мам, нормально бәрі. Сүйінші, мам. Мен ажырасатын болдым. Иә? Анау? Неге ажырасам ба, айтайын ба? Әсема звондаған ғой. Екеуміз әңгіме айтып, сол баяғы елдің бәрін обсуждать еттік кішкене. Сосын мен кешкі ас жасауды ұмытып кеткен ғой. Ой, келеді анау күйеу балаңыз. Ей, қатын, тамақ қайда деп. Қайда, қайда? Жан, қазір жұмыртқа қуырып берейін, иә десем. Ей, сен осы жұмыртқадан басқа тамақ істей аласың ба дейді. Жан, қазір істеп беремін, не болды, тұра тұршы десем. Қояма алды да вертушкамен келіп тепкенде көзден бір-ақ фонарик ұстадық қой, в общем. Иә? Білмеймін, мам, болды, мені кері көндірмеңіз, мен ажырасамын. Мам, мені робот көре ма? Бір домработница көре ма? Таңертең тұр, шай бер, сәлем сал, баланы садикке апар, үй жина, баланы садиктан алып кел. Айтып берем қазір, әнмен айтып берем, тыңдаңыз. Аха, все, давай, давай.